Павлодарда қазақ тілін меңгерген өзге ұлт өкілдері көбейген, басым көбі жастар. Олар қазақ тілін білу әр қазақстандықтың қасиетті борышы деп санайды. Сондай жастардың бірі Карина Рабе. Ұлты неміс болғанмен өзін қазақ ретінде сезінеді. Сол үшін де мамандығын да қазақ тілімен байланыстырыпты. Карина Рабе неміс ұлтының өкілі, қазақ тілін өз ана тіліндей жақсы білет. Оның тілді үйренуіне ата-әжесі себепкер болған. Кішкентайынан қазақ балабақшасына барып, қазақ мектебінде оқып, қазақ ортада өсті. Үйінде әке анасы, ата-әжесі қазақ тілінде сөйлейді. Түрі басқа демесеңіз, жан қазақ болып кеткен. Өйткені Каринаның арғы аталары қиын қыстау заманында қазақ елін паналапты. Қазақстанда 130-тан астам ұлт өкілдері бір қара шаңырақтың астында өмір сүріп жатыр. Осыған да мыңда бір алғыс айтқым келеді қазақ еліне, қазақ жеріне. Карина қазір қазақ журналистикасы мамандығы бойынша білім алып жатыр. Қазақ тіліне деген ықыласы оның болашақ мамандығын да айқындап берді. Қазақ тілі ол біздің ұлттық тіліміз. Сондықтан да әрбір қазақ азаматы оны білуге тиіс деп ойлаймын. Өзіме де осындайды мақсат қойған едім. Ал отбасы қазақтың салт-дәстүрлерін ұстанады. Өзі тоғызқұмалақ ойнағанды жақсы көреді. Спортты да жанына серік еткен. Айдана Қайрат, Арман Якупов, Астана Таймс.